Алма ағашының тамыр монифитофтороз ауруы. Елімізде соңғы бір-екі жылда алма бақтарында осындай алма ағашының тамыр монифитофторозының ауруының белең алуы өте қатты байқалып келеді. Бұл ауру бізге Еуропадан келген, бізге бұл көбінесе негізінен көшеттермен келген болатын. Бұл ауру негізгі бастап кезеңі тәлім бақтарда, яғни питомниктерде басталды. Сосын көшет отырғызғанда бірінші жыл, екінші жылдар көрінбейді, үшінші, төртінші жылдары белең көріне бастайды. Және алма ағашын толық жойып, өлтіруге дейін алып келеді. Бұлар алма бақтарында жерасты сулармен де тарайды. Бұнымен қазір күресудің нақты бір химиялық дәрілердің түрі болмай тұр. Бұнымен күресудің бірнеше агротехникалық шаралар бар. Егер де бақтарыңыз осындай нәрсе көзіп жатсаңыз, тез арада шара қолданыңыздар.